Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – отбасы татулығы, қоғамдағы татулық. Адам үшін өмірдегі ең қымбат орта – оның отбасы. Отбасындағы сүйіспеншілік, сыйластық, татулық, бауырмалдық адамның рухани адамгершілік қасиеттерін дамытып, жас ұрпақты саналы өмір сүруге лайықты етіп тәрбиелейді. Осы айтылған ойымызды аша түсуге сабағымыздың дәйек сөзі көмектеседі. Бүгінгі дәйек сөз ретінде балаға берілетін бірінші тәрбие ата-анасын, туған-туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады. Деген Ыбырай Алтынсариннің қанатты сөзін алдық. Қанекей бәріміз бірге дәйек сөзді қайталап көрейік. Балаға берілетін бірінші тәрбие ата-анасын, туған-туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады. Енді дәйек сөздің мәнін түсінуге тырысайық. Ол үшін мына сұрақтарға жауап берейік. Отбасындағы қандай құндылықтар бала тәрбиесінде маңызды деп ойлайсыздар? Отбасындағы және қоғамдағы мінез-құлық нормаларының байланысы қандай? Жауаптарыңызды дәйектеп түсіндіріңіздер. Дәйек сөзден қандай ой түйдіңіздер? Я, балалар, адамның жеке басының алғашқы қалыптасуы отбасынан басталады. Оның ер жетіп өсуі, бойындағы алғашқы адамгершілік белгілер отбасында қалыптасады. Сондықтан да туған үйдің жылуы оның көкірегінде көп жылдар бойы сақталып, мәңгі есінде жүреді. Жеке адамның бойындағы ар-ұяты, ақыл-ойы, адамгершілігі, басқа адамдармен қарым-қатынаста мәдениеттілікті тәрбиелеуде отбасы алғашқы қадам. Сондықтан отбасы өте қажетті, басқа да еш нәрсемен өзгертуге болмайтын баспалдақ. Сабағымызды терең түсініп, мазмұнын ашу мақсатында отбасының қалыптасу тарихы туралы бейнебаянды тамашалайық. Экранға назар аударамыз. Отбасы деген не? Отбасы жарық дүниеге көзіңді ашқан сәттен бастап, айналып толғанып, қорғап-қоршап бауырына басатын теңдессіз ыстық ұя. Отбасы дүниеге шыр етіп келген сәбидің бірінші рет өзін сенімді сезінетін, жан рахатына бөленетін алғашқы бақыты. Отбасының жаңа қосылған мүшесіне анасы дүниеге келген сәттен құлағына сүйіспеншілік толы үнмен оған жалғыз емес екенін сыбырласа, әкесі жанында қолдаушысының әр қашан арқа сүйер асқар таудай сенімді тірегінің бар екенін сездіруге тырысып жатады. Сәби мына кең дүниені оған жанұясының ашып берген көз арқылы көре бастайды. Жылдар жылжып, балалық шақ өтіп, жастық шақ жетіп жеткіншек болады. Отбасы өмірдің әр баспалдағын өз аяқтарымен басу үшін сәбиін қанаттандырып, өмірге баулайды. Балаға жан қиярлықты, опалы болуды, жақсы мінез бен иман негіздерін үйрететін кең ауқымды тәрбие мекені. Әр адам ұлттық мәдениет, дәстүр және құндылықтарды отбасынан мирас етіп алады. Адам баласы қайғыны да қуанышты да отбасымен бөліседі. Жауапкершілік, әділеттілік және ар-намыстың не екенін отбасында көреді. Адамгершілік сезімдері қалыптасады, алғашқы дағдыларды меңгереді. Осы жерде бала алғаш басына түскен әр түрлі тұрмыс иірімдерінен шығудың жолын іздеп, шама шарқынша одан құтылудың шарасын қарастыруды үйренеді. Бейнебаян сіздерге ұнады ма, балалар? Ал енді сабағымыздың келесі кезеңінде Қазақстан Республикасының білім беру ісінің үздігі Ақпаржан Ақылбайдың «Қайран менің жан-анам» атты әңгімесінен үзіндімен танысыңыздар. Әйел ана әлемнің тірегі. Ананың ыстық жүрегінен ғаламға мейірім, ізгілік тарайды.
Ана алдында бас емейтін адам жоқ. Ананың ақ сүті киелі. Бар ізгілік ананың ақ сүтінен тараған. Бабаларымыз шаңырақты көтеретін еркек, бірақ оны тігетін әйел деп, әйелдің отбасындағы орнын ерекше бағалаған. Жания шағын мемлекет. Ол әуелі жеміс ағашы. Ағашқа нәр беріп тұрған, тереңге кеткен тамырлары әкелер. Әр бұтағы аналар. Бұтақтардың бірі аз, екіншісі көп жеміс береді. Ол біздің ұрпақтарымыз. Ағашқа нәр беріп тұрған суымыз иман. Бір жеміс ағашы, бір рулы ел. Жеті ата. Қазақта жеті атасын білмеген, жетесіз деген сөз содан қалған болар. Әке шешем қонақжай адамдар еді. Ағайын туыстары, құда жекжаттары, жора жолдастары бірі келіп, бірі кетіп жататын. Қай кезде де анам солардың бәрін қабақ шықпай қарсы алып, күлімдеп шығарып салып жүргені. Анам мені балам деп, әкемнің бауырларынан бөле жарып қараған жоқ. Тамақтың тәттісін тығып беріп, жаман үйреткен жоқ. Әкемнің бауырларына деген сый құрметі ерекше еді. Мен де анамнан көрген тәрбиемнің арқасында туыстармен арамыздағы бауырмалдық қарым-қатынасты жалғастыруға үлкен мән бердім. Сол туыстар анама деген құрметін мағанда жасайды. Ана отбасылық қатынастың негізі, ерлі зайыптының отбасылық бақытының тірегі, мәңгілік болашақтың кепілі. Анам немерелеріне, ана бақыты бала, бала бақыты ана, ана адамзатқа өмір сыйлайды, жан дүниедегі ең жақын адам. Қорғаушы, үйдегі жылылық пен қуаныштың иесі деп отыратын. Енді әңгімеден алған әсерлеріңізді ортаға салып бөлісіңіздер. Ол үшін мына сұрақтарға жауап берейік. Ата-ананың бойындағы қандай қасиеттер бала өмірге келгенде оны ізгілікке, дұрыс әрекетке жетелейді? Жет атасын білмеген жетесіз деген нақыл сөзден қандай ой түюге болады? Отбасы ошағының жылулығын қалай сақтауға болады деп ойлайсыздар? Өз отбасыңыздағы туыстық, бауырмалдық қарым-қатынастар туралы әңгімелеп беріңіз. Сабағымыздың келесі кезеңінде отбасы татулығы, қоғамдағы татулық тақырыбы бойынша білімдеріңізді бекіту мақсатында жаңа ақпаратпен таныс болайық. Қазақ ұғымында отбасы өмірдің тұтқасы, оттың маңайына таратқан жан балқытар жылуы. Қазақтың ошағы дөңгелек үйінің ішінде болады да, бүкіл жайдарылық жағылған отқа үйіріледі. Отбасының амандығы, ошақтағы оттың маздап тұруы, үмітінің өшпес алауы. Үй ішінің қызыққа, қуанышқа толуы болуы да соған байланысты. Қазақ отбасында арнайы жазылып бекітілмеген заңдары, әке мен ұлдың, шеше мен қыз баланың, қыз бен женгенің, келін мен ененің, ата мен келіннің, нағашы мен жиеннің, бажа, жезде, бөлелердің арасындағы өзара қарым-қатынастары әр қайсы әдептілікке тәрбиелеудің ерекше қымбат үлгісі. Ойымызды одан әрі толықтырып, бекіту үшін бақытты отбасы үлгісін бейнелейтін сюжетті тамашалайық. Ертеде бір шаһарда екі кісі көрші болыпты. Олардың біріншісі бай саудагер Дәулет, екіншісі құдық қазып ақша табатын кедей кісі Сабыр екен. Саудагер өзінің көршісінің ылғи да ауыр бейнетпен су шығарып жатқанын көріп ішінен: «Мынадай ауыр бейнет жасап жарлы болғанша мен секілді сауда жасап неге бай болмайды?» деп ойлап қояды екен. Бір күні ол көршісіне: «Қашан көрсемді ауыр бейнетпен пұл тауып жүргеніңді көремін, бірақ әлі күнге байыған жоқсың.
сонда тапқаның қайда кетеді? Табысымды төртке бөлемін. Бірінші бөлігімен қарызымды өтеймін. Екінші бөлігін қарызға беремін. Үшінші бөлігін алдыңғы күнгі азыққа қалдырамын. Төртінші бөлігін ғана әйелім екеуіміз азық етеміз. Деп жауап беріпті кедей көршісі. Онда түсінікті. Деп Дәулет өз жөніне кетеді. Бірақ сөздің мәнісін ұқпай, түнімен бас қатырып ұйықтай алмайды. Азанда болмағасын көршісіне барып, айтқанын түсіндіріп беруін өтінеді. Сонда көршісі сөзінің мәнін былай түсіндіріпті. Бірінші бөлігімен қарызымды өтеймін дегенім, табысымның бірінші бөлігін кәрі ата-анама беретінімді айтқаным. Олар мені өмірге әкелді, бақты, өсірді. Олардың еңбегін түгел қайтару еш мүмкін емес. Перзенттік борышты еш қашан толығымен өтей алмаспын. Сонда да оны өтеуге тырысамын. Өйткені ата-анасына жақсылық жасаған бала пайғамбарлармен бірге жәннатқа кіреді деген. Екінші бөлігін қарызға беремін дегенім, оны балаларыма жұмсағаным. Олар кейін бізді бағады, яғни қарызды қайтарады. Басқаларға мейірімділік етпегеннің өзде мейірімге бөлінбейді деген. Үшінші бөлігін алдыңғы күнге азыққа қалдырамын дегенім, жетім жесірлерге тегін ауыз су шығарып беріп, ақыретке азық жинаймын дегенім. Себебі, халық игілігі үшін су шығарып берген адамның алар сауабы өзі өлсе де артынан үзілмей барып тұрады. Ал төртінші бөлігін әйеліміз екеуіміз азық етеміз. Ол түсінікті. Енді оқушылар, шығармашылық жұмысқа кезек берейік. Шығармашылық тапсырмалар өздеріңіздің сабақтан алған білім-біліктеріңізді іс жүзіне асыруға арналған. Берілген тапсырмаларды орындай отырып, сіздер тақырып бойынша түсініктеріңізді кеңейтесіздер. Осылайша өз бойларыңыздағы құндылықтар мен адами қасиеттерді көрсете аласыздар. Бірінші тапсырма. Ұлы адамдардың ой тұжырымдарын оқып, отбасы өнегесі туралы ой пікірлеріңізді ортаға салып айтыңыздар. Әл-Фараби. Ғылымды игерген, бірақ тәрбие көрмеген адам қоғамды қайғы қасіретке жетелеуі мүмкін. Бауыржан Момышұлы. Ата-ананың қадірін білмеген, ел қадірін біле алмас. Ел қадірін білмеген, ата-ана қадірін біле алмас. Сергей Михалков. Адамның қалыптасуы бала кезден басталады. Жақсылық та адам бойына нақ сол бала кезде егіледі. Ол жылдар өте келе өніп шығады. Жақсылық ұрығының өніп шыққаны, немесе оны жамандықтың арам шөптері басып кеткені сонда ғана белгілі болады. Екінші тапсырма. Суретші Карим Мулашевтың «Ана мен әже» картинасының репродукциясын қарап, өз отбасы құндылықтарыңыз туралы пікірлеріңізді, естеліктеріңізді ортаға салып, деректі құжаттар, газет журналдар және фото материалдардан таныстырылым даярлаңыздар. Менің құрдастарым жобасының үшінші кезеңінде өз замандас құрбы құрдастарыңызға жалпы сипаттама беру қажет. Ол үшін бақ материалдарын пайдаланыңыз. Қызықты радио және телехабарлардың газет, журнал басылымдары қандай кейіпкерін мысалға келтіресіз. Олар өздерінің қандай әрекеттерімен атақты танымал болды. Құрметті оқушылар, сабағымызды қорытындылайтын да уақыт келіп жетті. Сонымен отбасы табиғат сыйлаған кереметтердің бірі екен. Жеке адамның бойындағы ар-ұятын, ақыл-ойын, адамгершілігін, мәдениеттілігін тәрбиелеуде отбасы алғашқы қадам. Отбасы өте қажетті, басқа да еш нәрсемен өзгертуге болмайтын баспалдақ.
отбасында адам бойындағы асыл қасиеттер жарқырай көрініп қалыптасады. Отанға деген ыстық сезім, жақындарына, туған туысқандарына деген сүйіспеншіліктен басталады. Отанның бір бөлшегі отбасыңа ештеңе жетпейді. Өйткені отбасы табиғаттың әр адамға сыйлаған керемет бір сыйы. Соны мәңгі есте сақтап, ұмытпаған жөн. Бүгінгі сабақта игерген жақсы қасиеттерді бойларыңызға сіңіріп, жүректеріңізге түйіп алыңыздар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.